келесі есебіміз мынадай бернули теңсіздігін дәлелдеңіз дейді бұл жердегі x1, x2, xn деп отырғанымыз яғни екеуінің таңбасы бірдей болатын және қандай бірден үлкен болатын сандар екен ал енді бастайық бұны дәлелдеу үшін де біз математикалық индукция әдісін қолданатын боламыз сонымен бізде не бар біріншісі n тең мысалға мен екі дейін сонда ол бір қосу икс келесі 1 қосылған x2 бұл қандай болу керек үлкен не тең бір қосылған x1 қосу x2-ден үлкен болу керек ал енді осыған көзімізді жеткізейік былай осы мен жақшаны ашайын міне 1 қосу x1 қосу x2 қосылған x1 көбейтілген x2 бұл үлкен не тең қосылған x1 қосу x2 сонымен көріп отырғандарыңыздай бұл жерде бізде міне мынау бірдей екенін көреміз және мынаның бірдей екендігін көреміз ал енді x1 мен икс екінің таңбасы бірдей болғандықтан онда бұл екеуінің көбейтіндісі оң сан сонда мен бұған қандай да бір оң санды қосатын болсам онда ол бәрібір мынаның өзінен үлкен болады ғой мысалға былай алып қарастырсақ болады екі бізде бір мысалы екі деген сан бар дейік иә қазір мын міне мысалы мынау екі қосу бір ол үлкенне тең екі деп айтсақ болады ғой яғни міне үш ол бәрі үлкеніне тең екі дегеніміз ол ақиқат болады екен ал енді келесі енді екінші қадамымыз n тең қа, үшін дұрыс деп ұйғарамыз ол қалай сонда бір қосылған x бір бір қосылған x екі көбейтілген тағы да сол сияқты бір қосылған икс к бұл онда тең 1 қосылған x1 тағы да сол сияқты xk ға дейінгі сандардың қосындысына тең екен қосындысынан үлкен екен сонымен енді үшіншісі n тең k плюс үшін k плюс бір үшін тексереміз K к плюс бір демек онда бір қосылған x1, бір қосылған X екі тура бағанағыдай мен k плюс бірге келу үшін бірінші k ға жетіп алуым керек содан кейін ғана бар, k плюс бірге келе аламын ғой міне осылай жазайын бұл не тең болу керек бір қосылған икс бір қосылған тағы да сол сияқты XK к қосылған икс к плюс бірден үлкен екен осыны дәлелдеуіміз керек ал енді осыны дәлелдеу үшін мен бірінші онда теңдіктіңа мына теңсіздіктің сол жағынан бастайын ал енді теңсіздіктің сол жағынан бастайтын болсақ біз білеміз ғой бірден бастап мына бір плюс икс к ға дейінгі сандар ол мынадан үлкен екендігін онда соны жазайық міне міне мынаны білеміз біз ол бір қосылған x бір бұны мен қазір былай жасайын бұны қазір біз төменнен бағалаймыз мынаны міне мынаны төменнен бағалап бағалап соған келуіміз керек. Міне мынаны қояйық енді осыны төменнен бағалайтын болсақ біз білеміз ғой міне мынаның бірден бастап икстің икс к ға дейінгілердің қосындысынаң үлкен екендігін білемін онда соны қойып кетейік міне икс бір қосылған тағы да сол сияқты икс к бір қосылған икс к плюс бір деп сонымен мынауымыз ақиқат теңсіздік өйткені міне бірден бастап мынауымыз бірден бастап икс к дан үлкен екендігін біз білеміз өйткені бағана екінші қадамнан соны дұрыс деп ұйғардық қой ал енді осы жерде мен жақшаны ашайын қазір мына тең деп жазамыз сонда бірінші яғни мына бірге мынаның барлығын көбейтетін болсақ бір плюс x бір қосылған тағы да сол сияқты xk к деген шығады ал енді келесі осы бірге мына енді xk к плюс бірді мынаған көбейтетін болсақ қосылған оны мен қазір мына басқа түспен жазайын xk к плюс бір яғни міне мынаған көбейткеніміз оны мен басқа түспен жаздым келесі қосу X1 көбейтілген XK плюс 1, қосылған тағы да сол сияқты XK көбейтілген xk плюс 1 деген шықты ал енді осы жерден біз мынаны алайық мына алғашқы бірден бастап XK к плюс бірге дейінгісін мен қазір маркермен сызып қояйын сонымен бұған назар аударатын болсаңыздар енді бұл жерден x 1 мен мына XK деп отырғандарымыздың барлығы қандай таңбалары бірдей деп тұр ғой ал енді осыларды міне көбейтіп мынаған қосатын болсақ енді бұны тағы да төменнен бағалаймын ғой сонда мынаның барлығы бізде оң сан болып тұр өйткені икс клардың қандай таңбалары бірдей егер мынау теріс мынау теріс болса екеуі оң сан болатын еді сонда бұған қандай да бір оң санды қосатын болсақ енді бұны төменнен бағаласақ бұл онда не тең болады екен бір қосылған X бір қосылған тағы да сол сияқты xk қосылған xk плюс бірден үлкен деп айта аламыз тура бағанағыдай сондай мынаны екі деген саны 2 бір сан ретінде алсаңыздар сонда екіге бірді қоссаңыздар ол бәрібір екіден үлкен болады сонымен біз міне бірден бастап бір плюс x бір көбейтілген бір плюс x екі көбейтілген бір плюс икс плюс бір ол мынадан үлкен болады деді ғой бұны дәлелдедік міне бағаладық біз сонымен бірінші рет бұны төменнен бағалап едік ол мынадан үлкен болды ал бұны енді жақшаны ашатын болсаңыздар ол мынаған тең ал енді бұны тағы да бағаласаңыздар ол мынадан үлкен екен демек онда былайша айтқанда бізде мынадай ғой а үлкеніне тең б ал б үлкеніне тең с болса онда осыған сүйене отырып мен а үлкенне тең с деп жаза аламын ғой сол сияқты бұдан бізде шығып отыр бір қосылған ик бір тағы да сол сияқты бір плюс иксма k плюс бір ол үлкенне тең бір қосылған x бір қосылған тағы да сол сияқты xk плюс бір сонымен аяқталды